Сәлеметсіздер ме студенттер және оқырмандар. Бүгінгі лекциямызда психологиялық педагогика пәнінде, жалпы айтқанда, біз осы лекциямыздың барысында тәрбиелеудің мақсаты мен міндеттеріне толық тоқталамыз. Жалпы айтқанда, тәрбиелеудің мақсаттары мен міндеттері тәрбиелеу процесінің кез келген нәтижелері мен сапасын бағалау критерийлерін анықтайды. Олар процеске динамика мен бағдар береді. Педагогикалық психологияда тәрбиелеудің мақсаттары тұлғаны тәрбиелеудің соңғы нәтижелерінің моделі түрінде ашылады. Сонымен бірге тұлғаны тәрбиелеудің аяқталғандығын шартты жағдайда, өйткені адам өмір бойы өзгереді, дамиды. Тәрбиеленгендіктен білімділіктің, дамығандықтың нәтижесі әр жас кезеңіне және бұл процестің нәтижелігінің жас ерекшеліктеріне, критерийлерімен байланысты болуы мүмкін деп ойлаймыз. Тәрбиелеу мақсаты оның мазмұнына, түрлеріне, әдістеріне, құралдарына бағдарлық әсер береді. Тәрбиелеу бағдарламаларының бағытын анықтайтын процестің қажеттілігі нәтижені көрсетеміз. Тәрбиелеу мақсаттарын орыс ғалымы Морозова көрсеткендей әр түрлі негізі бойынша жіктелуі мүмкін деп айтады. Бұл үш жіктелуді көрсетті. Бірінші, мақсаттың штабына қарай стратегиялық, глобалдық, тактикалық, стратегиялық, логалдық түрде бөлінеді деп атады. Нақтылы нәтижесіне қарай нақтылы жақын тікелей болды, уақытша негізіне қарай қашық жақын тікелей болды. Үшінші, мазмұнына қарай физикалық ақыл ой, әлеуметтік адамгершілік, эстетикалық тәрбиелік мақсат болып қарастырылды. Жалпы айтқанда, тұлғаның ықпал етуі сипатнайға қарай динамикалық, тәрбиелік, дамытушылық, түзетушілік, бұлар жалпы айтқанда тәрбиелеудің мақсаттарын мемлекеттік заңнамамен заңдастырылған, мемлекеттік жалпыға білім беру міндеттер стандарттарымен тығыз байланысты болды. Педагогикалық мақсаттар Қазақстан Республикасының білім туралы заңы арқылы өтеді. Бала құқықтары туралы конвенциямен, бала құқықтары туралы заңдармен анықталады. Мектепке дейінгі білім беру мақсатында жоғары оқу орындарында тұжырымдамаларда бұл нормативті құжаттардың жалпы айтқанда глобальды идеалдық мақсаттары белгіленіп отырды. Сонымен диагностикалық көріністерін берді. Білім туралы заңда, мысалы айтатын болсақ, білім берудің мақсатына жетелейтін ең басты бағыт балаларды тәрбиелеу, денсаулығын сақтау және нығайту, олардың жеке қабілеттерін дамыту, дамуындағы кемшіліктерін түзету болып табылды. Жалпы балаларды тәрбиелеу мақсатында балалардың ең бірінші жалпы тәрбиелеу мақсатының ең мынандай төмендегідей баламалық бағыттарын біз анықтауымызға болады. Бірінші, денсаулығын сақтау және нығайту. Екінші, толыққанды дене дамуын қамтамасыз ету. Үшінші, жан жақты психикалық дамыту және бала тұлғасын қалыптастыру деген осы балаларды тәрбиелеудегі мақсаттарына біз толық тоқталамыз. Сонымен жалпы айтқанда балаларды тәрбиелеу мақсаты тұлғаның оның әрекеттерінің жан жақты үйлесімділігіне дамуына негізделеді. Жан жақты тәрбиелеу мен дамыту терминіне көптеген диагностикаларды да біз жатқызуымызға болады. Тәрбиелеу процесінде басқару процесі ретінде физикалық, интеллектуалдық, психикалық, адамгершілік, эстетикалық, әлеуметтік даму, еңбекке дайындығы, экологиялық, жалпы айтқанда экономикалық мәдениеттерін дамытуды біріктіріп қарастырып отырады. Ал үйлесімді ұғым дегеніміз осы пәнде тұлғаның жас және жеке мүмкіндіктеріне сәйкес келісілген сабақтастық бір қалыпты дамуын білдіреді. Шын мәнінде айтатын болсақ, мақсаты адамның табиғи мүмкіндіктерін құрайтын толық негізгі ашылу бағыттарына жан жақты идеясын тарихи тұрғыдан жалпы айтқанда бағыттайтын күш деп айтамыз. Бұл жерде жалпы айтқанда мақсатқа қою кейбір заңдылықтардың негізіне ала отырып әлеуметтік сұранысқа нақтыланады, мемлекеттік құжаттарды көрсетеді, жалпылама сипатта болады және нақтылауға жатады. Бұл мақсаттар диагностикалық сипатта болады. Олар бойында нағыз жетістікке жетудің ана және нақты критерийлерін біз жасай аламыз. Көбінесе мектеп жасына дейінгі жалпы балалардың, жоғары оқу орнына дейінгі колледждегі балалардың жалпы айтқанда өзіне мақсат қою алдына жүзеге асыру іс-әрекеттерінің нәтижесінде әлеуметтік, психологиялық, педагогикалық байланыстар тығыз көзқарасты негіздейді. Педагогикалық практикада
жалпы айтқанда баланың қарым-қатынастық нәтижесінде, мысалы айтатын болсақ, мақсатқа жетуі, ол мысалы айтатын болсақ, мақсатқа жету қиынға соғады. Дегенмен мақсат идеал бола тұрып, педагогикалық, психологиялық ақиқатқа қол жеткізуді ұмтылу аса маңызды болып табылады. Жалпы балаларды тәрбиелеуде мақсатты, мақсатқа жету траекториясын көрсеткенде міндеттері анықталады. Бұл жерде тәрбиелеу мен білім беру әрекеттерінің міндеттерінің негізгі бағыты физикалық тәрбие, ақыл ой, психологиялық, әлеуметтік эстетикалық, еңбек, экологиялық болып жіктеліп бөлінеді. Міне осы міндеттердің барлығын айқын ашатын болсақ, мектеп жасына дейінгі балалар болсын, жалпы ересек балалар болсын, балаларды тәрбиелеу міндеттері ең бірінші дене тәрбиесіне тығыз байланысты екен. Дене тәрбиесіне тығыз байланыстығы, мысалы айтатын болсақ, денсаулықты сақтау және нығайту, дамып келе жатқан баланың организмін жетілдіру, қозғаушы біліктілік пен дағдыларын, денелік сапаларын, мәдени гигиеналық дағдылары арқылы тәрбиеленеді. Ал дене тәрбиесі мен сапалы өмір салтына тұрақты оң эмоциялық процесс қалыптасып отырады екен. Баланың ақыл-ой тәрбиесінің міндеті тілін, ойлау түрлерін дамыту, көрнекті бейнеленген логикалық ойлауға көшу, дүниетанымын қалыптастыру, сенсорлық заттармен жалпы айтқанда амалдарының меңгерілуіне, эталондық әрекеттері, ой әрекетті, ойлау амалдары, психологиялық бағыттары, олардың қарым-қатынастық нәтижелері, олардың бір-біріне деген көзқарасы, адами тұрғыдан жалпы айтқанда оларға үйлесімді іс-әрекеттер, басқару тәртіптері қалыптасады екен. Сонымен қатар, тәрбиелеудің негізінде адамгершілік санасын талдау және бағалауды қалыптастыру, әлеуметтік тұрғыдан негізделген адамгершілік нормалардың меңгеруі басқа адамдарға өмірге оң эмоциялық қатынастарды орнатып отырады екен. Мысалы айтатын болсақ, бұл жерде балаларды тәрбиелеуде эстетикалық тәрбиенің әдемілікті, сенуге, әлемге эстетикалық тұрғыдан қарау, дамыта білу, өмір мен өнердегі әдемілікті бағалай білу осылардың барлығын баланың бойында қалыптастыратын әрекеттерді негіздейді екенбіз. Ал осымен қатар балаларды еңбекке баулудың әрекетінде қызмет көрсетуде белгілі бір дағдыларды қалыптастыра отырып, айналамыздағы жақын адамдарға қамқорлық жасай отырып, қарапайым еңбек амалдарын орындайды. Бірігіп еңбек ету бірлігін қалыптастырады. Олардың еңбегіне оң эмоциялық көзқараспен қарау, еңбек мамандықтары туралы білімді меңгеріп отырады екен. Балалардың жалпы айтқанда мәдениеттілікке қалыптастыруды адамның ақылына байланысты табиғи ұқыптылық, көзқарастар, қалыптастыру әрекеттері, табиғи субъектілері, көмек беру, дайындық, мысалы айтатын болсақ, осы оң көзқарастардың барлығы қалыптасу әрекеттеріне жатады екен. Жалпы баланың міндеттерінде келетін болсақ, ол оқу мен тәрбие білім негіз деп айтамыз. Жалпы айтқанда тәрбие арқылы оқудың іс-әрекеттік бағытына оқуға дайындығы баланың. Мектепке оқуға барады жалпы және арнайы дайындықты қалыптастыру. А бұл жалпы айтқанда бізде бала бақша деңгейінен бастап бізді мектеп табалдырығына тәрбиешілер үйретіп балаларды жалпы айтқанда арнайы және жалпы дайындықты қалыптастырып әкеледі екен. Осындай әрекеттердің барлығында мақсат міндеттерді шешуге, балалардың жалпы айтқанда әртүрлі пәндерді меңгеруіне, мектепке мотивациялық, әлеуметтік, тұлғалық, интеллектуалдық, физикалық тұрғыдан дайындығы, бұл жалпы айтқанда педагогтардың педагогикалық, психологиялық жұмысының жүргізілуі нәтижесі болып табылады. Балаларды тәрбиелеудің негізгі міндеттерін қарастырғанда, олардың іске асыруы педагогикалық, психологиялық практикада мақсатты орынға негізделеді екен. Мақсатты орынға негізделгенде баланың үйлесімді дамуға бағытталады. Бала үйлесімділікті біледі, бала қарым-қатынасқа енеді, бала оқуға, жазуға икемділік танытады. Осы кезде жалпы айтқанда тәрбие берудің мазмұны сияқты құқықтық сана сезімдерге, экономикалық тәрбиелерге байланысты бала өмірінде әртүрлі аясында, мысалы айтатын болсақ, отбасында, білім беру мекемелерінде, әлеуметтік орталықтарда бір-бірімен қарым-қатынасында оның жан-жақты дамуына стихиялық және
табиғат, бақыттық мақсаттарына әсер етіп отырады. Сонымен қатар, біз жаңа айтып кеткендей, ғалымдарымыздың арасында, мысалы, осы балаларды тәрбиелеудің педагогикалық, психологиялық тұрғыдан тәрбиелеуде ең бірінші баланың нәтижесін бағалау критерийлерімізді анықтаймыз. Осы бағалау критерийлерін анықтағанда, баланың жеке тұлға ретінде қалыптастыруын негіздей отырып, баланы үйлесімділікке шақырамыз. Ал үйлесімділік арқылы біз олардың оқуға бейімділігін, тәрбиеге икемділігін, жалпы айтқанда қарым-қатынас нәтижелерінің көптігін жалпы біз қарастырып зерттейміз. А бала жалпы айтқанда өмірге келгеннен кейін дүниетанымдық көзқарас қалыптасады. Ол баланың ақыл-ой тәрбиесінің мақсаты арқылы бала тілін, ойлау түрлерін, көрнекілік бейнелерді, логикалық ойлауға көшу деген сияқты әрекеттермен тығыз қарым-қатынас болады. Қарым-қатынаста болады. Ал біз осы педагогикалық, психологиялық пәніміздің жалпы айтқанда міндеттерін азырататын болсақ, жалпы бұл жерде міндеттерінде біз жаңа айтып атырмыз, мақсаттық, стратегиялық, тактикалық, логикалық деп айтамыз. Стратегиялық деген жалпы айтқанда бұл бір жалпы айтқанда ғылыми жүйені негізге әкеледі, ал тактикалық деген ол бір қалыпты бағытты қалыптастыратын әрекеттерді негіздейді. Сонымен қатар жалпы айтқанда біздің балаларды педагогикалық, психологиялық тұрғыдан тәрбиелеудің ең негізгі тиімділік өзектілігі осы әрекеттерді негіздеп отырады. Бұл жерден мысал айтатын болсақ, балаларды педагогикалық, психологиялық тұрғыдан тәрбиелеуде ең бірінші өзін-өзі тәрбиелеу, өзара тәрбиелеу ұғымдарының маңызы ерекше болып табылады. Жалпы айтқанда балалардың тәрбиелеуде жүйелік және толыққанды түсініктерді бір қатар аспектілі ұғымдармен біз қарым-қатынастық бағытқа көздейміз. Мысал айтатын болсақ, мақсатын, міндетін, мазмұнын, түрлерін, әдістерін, құралдарын, нәтижелері арқылы біз тәрбиелеу, оқыту функцияларын біз жүзеге асырады екенбіз. Ал осы ерекшеліктердің барлығын нәтижесін көрсететін болсақ, ең бірінші біз баланы тәрбиелеу деген ұғымға тоқталамыз. Тәрбиелеу ұғымына келетін болсақ, жалпы тұтас педагогикалық процестің компоненті ол. Оның ұйымдастыру негіздері біз жоғарыда айтқандай тәрбиелеу категориясын біз жалпы айтқанда кең, тар, локальды мағынада қарастырып зерттегенбіз. Жалпы тәрбиелеудің кең мағынадағы ұғымына келетін болсақ, бұл жас ұрпақтың өмірге және еңбекке дайындаудағы қамтамасыз етілетін оған аға буынды өздерінің әлеуметтік тәжірибелерін беру. Ал тар мағынаға келетін болсақ, бұл тәрбиеленіп жатқан балалардың тұлғалық қасиеттерін өзіне және айналасындағыларға қарым-қатынас жүйесін қалыптастырудағы мақсат бағыттарындағы процесс болып табылады. Жалпы біз сіздерге лекциямыздың барысына шолу жасап өттік. Енді сіздерге жалпы осы қорытындылай келген кезде біз жалпы баланы педагогикалық, психологиялық тұрғыдан тәрбиелеудің мақсат міндеттеріне тоқталдық. Оның жалпы айтқанда қарым-қатынас әрекеттік деңгейлерінің көздерін аштық. Ал сіздерге жалпы айтқанда келесі жаңағындай үй тапсырмасында осы мақсат міндеттерінің педагогикалық, психологиялық пәннің мақсат міндеттерін Қазақ еліндегі мысалы ғалым, ағартушылар, психолог, педагогтардың осы пәнге деген көзқарастарын, идеяларын ашуға сіздерге үйге беріп отыр. Педагогикалық психология пәннің теориялық негіздері. Педагогика пәнінің теориялық негіздерінде жалпы педагогикалық теориялық негіздер ең бірінші біз айтамыз ғой, ғылым атасы философия, жаратылыстану дейміз. Философияның жаратылыстану ғылымдарынан, биология деректеріне, балалар психологиясы мен педагогикалық ойлар тарихи салаларындағы категорияларға озық педагогикалық тәжірибеге негізделген. Осыдан мектепке дейінгі жалпы айтқанда мектеп жасындағы балалардың педагогикалық көзқарасы жалпы теориялық негіздерінде төрт негізгі аспектілерді бөліп көрсетуге болады. Мысалы айтатын болсақ, бұл жалпы айтқанда біздің
ғылыми тұрғыдан, педагогикалық сала бойынша, ғылыми әдебиеттерге негіз болған, мысалы айтатын болсақ, бұл бірінші философиялық бағыт, екінші психологиялық бағыт, үшінші жаратылыстану ғылымилық бағыт, төртінші тарихи педагогикалық бағыт болып табылады. Жалпы айтқанда философиялық негіз дегеніміз бұл педагогика, психология пәндерінің зерттеуі мен педагогикалық процестерді ұйымдастырғанда және жүзеге асырғанда диалектиканың материяның дамуының, сананың және қоғамның қозғалыстың үзіксіздігі, материяның дамуы, сананың сапаға ауысуы, жүйелік дамудың қозғаушы күші ретінде қайшылықтарын белгілермен күресі, таным мен практиканың бірлігі және тағы басқа жалпы заңдар туралы ғылымның жалпы принциптерін ескеретін ғылым бұл философиялық негіз болып табылады. Жалпы бұл педагогика-психология пәнінің, мысалы айтатын болсақ, жаратылыстану ғылыми негіздеріне келетін болсақ, ғылыми негіздің ең бастапқы әрекеті психология ғылымында, мысалдай, Павловтың, айтатын болсақ, Бехтеревтің және басқа ғалымдарымыздың жалпы айтқанда жоғарғы жүйке әрекеті туралы іліммен олардың оқушылар және зерттеушілер деген идеялық бағытты көздеген. Осы кезде жалпы айтқанда ғалымдарымның онтогенезінде жоғарғы жүйке әрекетінің дамуы жөндегі зерттеу құралдары болып табылды. Ал баланың психикалық әрекеттерінің нейрофизиологиялық тетіктері шартты рефлекс болып табылды. Ал баланың қалыптасуына, гигиеналық бағдарламалық жүйеге асыруға, сол сияқты сыртқы әсерлер, оның ішінде тәрбиеде жүйеге асыруға келетін іс-әрекеттердің негізгі бағыттарын негіздеп отырамыз. Зерттеушілер баланы туған сәттен бастап тәрбиеленген екенін анықтап отырмыз. Жалпы осы кезде себепті шарттық рефлекторлық әрекеттердің даму заңдылықтарының бірі ол баладағы әрбір келесі рефлекс алдыңғыдан тезірек және жеңілдірек болып табылады. Павловтың үш тұтастығы ағза мен сыртқы ортаның барлық органдары мен ағза жүйесінің бір тұтас ашық биожүйесі ретінде және психикалық, физикалық даму тұтастығы мектепке дейінгі мекемелердегі педагогикалық, психологиялық процестерді ұйымдастырудың физиологиялық негіздемесі болып табылады. Бұл негіздеменің жалпы айтқанда динамикалық әрекеттік стратегиялары жөндегі ілімді біз балалардың күн тәртібінен құру негізінен бастап айқындалады екен. Динамикалық стереотиптік ең бірінші ол жарда білік, дағды, тәртіп әдеттерін қалыптастыру. Ол жаттығулардың оқыту мен тәрбиелеудің әдісі ретіне тиімділігін көрсету. Тәрбиелеудегі даралау әдістеріне қойылатын талаптар жоғарғы жүйке әрекеттерінің түрлері жайындағы ілімнен жеке адамның түрлі анатомиялық, физиологиялық ерекшеліктерін негіздеп отырады екен. Мысалы айтатын болсақ, екі жүйенің дамуы туралы теорияларда, мысалы баланың тілінің, ақыл ойының, физикалық, эстетикалық тәрбиелеудің басқа да бағыттарын дамуының психологиялық, педагогикалық негіздерін айқындайтын табиғи ғылыми база болып табылады. Жалпы олардың негізінде оқыту әдістерінің құралдарын ұсынатын, мысалы айтып сынақ, педагогикалық, психологиялық негіздерге мыналарды құрайды екеміз. Мысалы айтып сынақ, Выготскийдің адамның тәртібімен психикасын дамытудың мәдени тарихи теориясы ол жасаған жас ерекшілік кезеңдері. Мысалы айтып сынақ, жақын арадағы даму аймағы. Дамыта оқыту теориясын зерттеп, қазіргі күнге дейін біз жалпы айтқанда ғылыми негізге енгізіп отырмыз. Ал Леонтьевтің зерттеуіне келетін болсақ, бұл жерде әрекет баланың даму шарттары екен. Құралы және даму көздері көзі екендігін туралы ілімді біз Леонтьевтің ілімін біз жалғастырып зерттеп отырмыз. Гальперевтің ғылыми зерттеуіне келетін болсақ, ойлау әрекеттерін сатылап, қалыптастыру теориясы болып табылады. Ал осы кезде баланың интеллектуалдық даму ерекшеліктері қалыптасады екен.
Баланың интеллектуалдық даму ерекшеліктері, жалпы айтқанда, баланың мектепке дейінгі жастағы баланың, бастауыш сынып оқушылық кезеңдегі баланың, жас кезеңдерінде баланың интеллектуалдық дамуы дамиды. Осы интеллектуалдық дамуы арқылы біз балалардың жалпы айтқанда ойлау әрекеттерін әр қалыптасқан сатыға бөліп қарастырамыз. Жалпы айтқанда, бала өмірге келгеннен кейін балалық шақта баланың даму теориясы қалыптасады. Бала жалпы айтқанда даму әрекетінде ол жан-жақты, дамытушылық, әрекеттік, тәрбиелік, өзін-өзі тәрбиелеуі, өзін тәрбиелеуі, қайта тәрбиелеу ұғымдарының негізінде осы жалпы айтқанда даму, бала дамуының теориясын негіздейді екенбіз. Ал Элконинның бала ойының психологиясы мен психикалық даму кезеңдері туралы теориясы да айқын болып отыр. Мысалы айтатын болсақ, балалардың нақты әлеуметтік мәдени феномені ретінде тұжырымдамасы осы ғалымдардың идеялары арқылы жүзеге асады екен. Осы идеялардың жүзеге асуында жалпы айтқанда, мысалы, педагогикалық психология тарихының өзінде педагогикалық негіздердің түп тамыры, мысалы, да кереңге жатыр. Мысалы айтатын болсақ, халықтық педагогика мен педагогика психологияны зерттейтін болсақ, алып қарастыратын болсақ, әртүрлі елдерде, әртүрлі дәуірдегі философтар мен педагогтардың прогрессивтік идеялары әртүрлі болған. Ол, мысалы, педагогикалық психология ғылымының дамуының бастауы болған идеялық бағытты негіздеген. Жалпы айтқанда, бұл педагогикалық психология балалардың дамыту мен тәрбиелеудің гуманистік идеялары, балалардың құқықтарын қорғайтын ойлары, дара дамуы, тұлғаны сыйлауы, мектеп жасына дейінгі балалардың әрбір баланың әулетін дамыту, ортасын дамыту, қажеттілікке, мүмкіндікке қолжетімдікті негіздеу, білім берудің заманауи технология теориясының негіздерін жалпы айтқанда қолдану болып табылады. Мысалы айтатын болсақ, бұл осы педагогикалық психологиялық зерттеу бағыттарында жеткілікті түрде, мысалы, кең сипат алған, мысалы, тәрбиелеумен білім берудің іс-әрекеттік бағыттық жүйесі қоғамдық жүйенің құрылуымен байланысты болып табылады. Мысалы, тәрбиелеудің дамуында Кругубская, Макаренко, мысалы, ғалымдарымыздың үлкен рөлі зор болған. Ал соның ішінде, мысалы айтатын болсақ, қазақ ғалымдарының ішінде Құлжанованың еңбектерінде, Жұмабаевтың еңбектерінде, мысалы айтатын болсақ, осындай идеялық бағыттарды біз атап айтқанымыз дұрыс. Мысалы айтатын болсақ, осы жерде Назипа Құлжанованың шығармашылығының ең жемісті салаларының бірі, ол жалпы айтқанда тәрбие тақырыптарына байланысты. Тәрбие тақырыптарының өзі әдістемелік құрал ретінде, мысалы, өзінің алғашқы жарық көрген еңбегі 1923 жылы Орынборда шыққан мектепке дейінгі тәрбие деген оқулығы жарыққа шыққан. Ал сонымен қатар 1927 жылы «Ана мен бала» атты кітабы біздің кезімізде де сұранысқа ие болып отқанын біз айқындап отырмыз. Мысалы, осы кездерде осы ғалымдарымыздың өзінің еңбектерінің арасында сол балаларды ғылыми тәрбие жүйесіне негіздеу, олардың теориялық әрекеттерін бағыттау, ғалымдардың қарым-қатынасы сәйкестік әрекеттерінің негізінде осындай идеяларды жоққа шығарған жоқ. Мысалы айтатын болсақ, әлемдік педагогикада тұңғыш рет баланы ертеден бастап тәрбиелеудің ғылыми негіздері жүйесі жасалынған. Мысалы, ол жүйеге, мысалы, баланың физикалық тәрбиелеу мәселелері, мысалы айтатын болсақ, балалардың ақыл-ой әрекеттерінің теориясы мен практикасы, мысалы айтатын болсақ, осындай әрекеттер тәрбие теориясының ғылыми жақтары көп үлес қосып, әлі күнге дейін жалғасын тауып атқанына біз көз жеткізіп отырмыз. Мысалы айтып сұрақ, тәрбиелеу ғылыми зерттеу орталықтарында, мысалы айтатын болсақ, сол орталықтарда білім берудің әртүрлі бағыттары бойынша ғылыми зерттеулер жүргізілген. Мысалы айтып сұрақ, балаларды тәрбиелеу лабораториясында Радинаның басшылығымен, мысалы айтып сұрақ, үлкен ғылыми тәрбиелеу жүйесіне лабораторияны
жетекшілік идеямен, мысалы айтатын болсақ, ең бірінші жерде эстетикалық тәрбиемен көркем шығармашылық лабораториясының идеяларын көздеп отырған. Осында идеялардың арқасында жалпы айтқанда балаларды тәрбиелеуге, оқытуға, бейімдеуге, дамытуға үлкен үлес қосып отырмыз. Мысалы айтатын болсақ, Бабаеваның жетекшілігімен жүргізілген зерттеу нәтижелері жарияланған. Мысалы айтатын болсақ, бұл кезде педагогтардың жұмыс әрекеттеріне, мысалы айтатын болсақ, педагогикалық кадрларды даярлау практикасына енгізіліп, осы күнге дейін жалпы айтқанда жұмыс практикаға негізделіп отыр. Мысалы, біз жалпы осы лекциямызды қорытындылай келе, теориялық негізінде қазіргі замандағы ғылым бастауы ретінде, мысалы, педагогикалық психологияның жаңа бағыттары дамып келіп жатыр, біз оны зерттеп ары қарай жалғастырып жатырмыз, білім берудің жаңа теориясы мен технологиясы жасалып, орнықты, ең басты жалпы айтқанда тәжірибені талқылап, оның жетістіктері мен кемшіліктерін саралап отырып, дамытып, оның негізі ғылыми зерттеу жұмыстарын жүйеге біз келтірдік. Жаңа зерттеулердің қажеттілігі заман талабының, қоғамдық өмірдің өзгеруімен, адамның үздіксіз білім алу мақсаттарының мотивациясының анықтамасы болып табылып отыр. Мысалы, біздің заман өзгерісіне қарай әр ғылымның өзінің салалық ғылыми зерттеу жаңалықтары ашылып атыр. Заман талабында қоғамдық өмірдің өзгеруіне байланысты педагогикалық, психологиялық тұрғыдан ғылыми әдістемелік зерттеулердің қазіргі күнде үлкен алшақтық, бағыттық негіздері көзделіп. Жалпы педагогикалық психология пәнінің жалпы ғылыми зерттеу әдістеріне тоқталамыз бүгінгі лекциямызда. Бұл кезде ғылымның жалпы негізгі санаттары, зерттеу әдістері, зерттеу құрылымы, зерттеу динамикасына негіз болады. Жалпы біз осы педагогикалық психологияда баланың туғаннан бастап мектепке барғанға дейінгі тәрбиелеу мен дамыту құралы ретінде біз үлкен еңбектеніп атырмыз. Осы еңбегіміздің арқасында біз жалпы айтқанда педагогиканың барлық курстарында, бөлімдерінде жалпы айтқанда